биыл өзінің 88-ші театр маусымын өткізіп отырған қазақтың мұқтары өз атындағы академиялық драма театрының материалдық техникалық базасы әлемдік драма театрлары талаптарына толығымен жауап бере алады дегенмен театрдың шығармашылық денгейінің көрсеткіші спектакль барлық жетістік қойылымның сапасы арқылы ғана сапалы спектакль сахналап қазақ театрын әлемдік үлгіге сай ету үшін әлде болса шешімін табу керек мәселелерді ортаға салуға рұқсат етіңіздер біріншіден әлемдік театр өнерінің жетістігі баршаға мәлім тамаша спектакль тудырудың екі шарты бар ол шығармашылық мүмкіндік және қаржы көзі ә Өзіп театрының шығармашылық мүмкіндігі қай жанрда қандай үлгіде спектакль сахналауға да жетерлік мысалы біздің театрға 2014 жылы он атын жылы сахналанатын жаңа спектакльге қаржы қарастырылған бұл қаржыны бірінші шығармашылық жұмыстар өтеміне яғни драматург суретші композитор және тағы басқалар үшін жұмсаймыз одан кейін декорация яғни ағаш темір мата өнімдері осы қаржының елу пайызын алады ал енді қалғаны технологиялық шығындар демек проекция жарық беру дыбыс күшейту құралдарын толықтыру қажеттілігіне жұмсасақ қалған қаржы сахналық киімге кетеді мысалы баршаға танымал мәскеудің көркем театрын мхт деп жүрміз ғой тек бір ғана жаңа спектакльге шығара жұмсалатын қаржы көлемін алсақ бізден біздің театрымыздан бес есеге көп еліміздің еңсесі биіктеп қоғамдық сана алға жылжып отыруымен қатар азаматтардың рухани талабы мен сұранысы да биіктей түсуде сондықтан сахналық қойылым үшін қарастырылатын қаржыны көбейтсе деген өтінішіміз бар екіншіден елімізде қоғамдық сана үлкен өзгеріске түсуде сахнаның эстетикалық әсерін сұлулығын көз тартар сымбатын жетілдіру үшін сахнаға жаста талантты жастарды тарту керек ол үшін актер мамандығының жағдайын түзеу керек орта есеппен мысалы актер Асанали Ашымов 90 мың теңге сондықтан әуезов театрының актерларының жалақысын болмаса ең болмаса астана опера театры қызметкерлерінің жалақысына жақындатуды қарастыруларын сұраймыз тағы бір мәселе әуезов театрына соңғы рет пәтер алматы қаласы тарапынан 2009 жылы берілді бұл да жастарды тартуда актерлар режиссерлар тартуда шешілмей тұрған үлкен проблема үшіншіден жақында министріміз өзі жетекшілік ететін репертуарлық алқа жұмысын бастады көптен бер қажет болған орынды бастама екені бірінші жиыннан ақ дәлелденді бүгінгі көрерменге қажетті туындылар сапалы болу керек әлемдік сахна өнерінің озық үлгілерін әкелу керек басқаны қойғанда әлемде өз орынның биіктігін дәлелдеген және ұстап тұрған ресейдің тәжірибесін батыл қолданып англия германия және франция сияқты елдерден мықты мамандар режиссерлар шақыру олардан үйрену үшін өз мамандарымызды оқуға жіберу керек осының барлығы театрдың қосымша қаржылай көмекке зәру тұстары төртіншіден өзіп театры қазақстандағы бас әнөр ордасы мақтанышпен айтуға тұрарлық жетістіктерімен жинақтаған тәжірибесі бар әсіресе тек сахна өнері үшін ғана қажетті мамандықтарды еліміздің облыстарындағы басқа театрларына үйрете алатын мүмкіндігі бар сахна техникасының шеберлерін әзірлеу реквизит бутафория бұйымдарын жасайтын сахнаға жарық дыбыс берудің кәсібін меңгерген арнайы мамандарды ешбір оқу орындары оқытып тәрбиелей алмайды олар тек спектакльді тудыру ісінде үйрен алады осы ретте әуезов театрының жанынан сахна өнеріне қажет арнайы кәсіптерді меңгеретін оқу шеберханасын яғни студия ашу да шешімін тапса жалпы қазақ театр өнері үшін пайдалы болар еді министріміздің тапсырмасымен мұндай оқу жүйесінің жобасы да әзір тек тағы да сол қаржы мәселесін шешу қолдауға қажет етеді бесіншіден қазақ театр өнерінің ешкімнен кем емес екендігін дәлелдеу үшін спектакльдерімізді әлемдік фестивальдарға қатыстыру керек ресейдегі чехов атындағы единбургтегі пекиндегі фестивальдер театр өнерінің олимпиадасы өкінішке орай сондай шараларға бір спектакльдің декорациясын тасымалдау мен театр құрамын алып бару көп қаржын талап етеді осы мәселеге қаржылай көмек болса қазақ өнерін әлемге танытудың жолы ашылар еді өнері дамыған ел өресі өскен ел елбасы қазақстан республика президенті нұрсұлтан әбішұлы назарбаевтың биылғы халыққа жолдауында мәдениетті дамытудың ұзақ берзімді тұжырымасын жасауды қолға алуды тапсыруы біріншіден жағдайыңа рухың сай болу керектігін алға тартса екіншіден еңселі ел болудың ендігі кезегі еліміздің өнері мен мәдениеті де озық үлгіде болу керектігін меңзейді рахмет назарларыңызға